ғылымда өзі әр нәрсенің бір термині болады. Қазір кезде ғылыми тұрғыдан мынау теріс ағым деп атаудан гөрі деструктивті ағымдар деп атау бұл жай қалыптасып келе жатыр. Деструктивті діни ағымдар дегеніміз діни тұрғыдан радикалданған, дәстүрлі дінге қайшы болатын, оны қабылдамай, өзінің түсінік секілді түсініктерді қабыл етпегендерді адасқан, немесе кәпір деген ұрандарды ұстанушы діни топтағы азаматтарға сол деструктивті діни ағым деп атайды. Ағым деген сөз бір адамның немесе белгілі бір топтың идеясымен, идеологиясыменен пайда болатын бір ячейка дейміз ғой, содан ары қарай көбейеді. Өзеннің ағысын алатын болсақ, мысалы, ағып жатқан дүние ағым да сол секілді ғой. Яғни келетті пайда болады бір арық қазат. Сөйтіп ол өзінше бар белгілі бір жерге ішін жетеуге тырысады. Бұған біз діни жол, діни ағым, діни жаңағы топ, жамағат, яки болмаса жаңағы экстремистік пиғылдағы жат идеология деген секілді әртүрлі атауды беруімізге болады. Адасқан ағым не, теріс ағым не, деструктивті діни ағымдар не, барлығы бір синоним сөздер.